Бүгінгі сабақтың тақырыбы – Шәкәрім Құдайбердіұлы еңлік кебек дастаны. Оқу мақсаты – әдеби шығарманың идеясы мен пафосын ұлттық мүдде тұрғысынан ашу. Сабақтың мақсаты – оқушылар әдеби шығарманың идеясы мен пафосын ұлттық мүдде тұрғысынан ашып түсіндіреді. Миға шабуыл, имтихан сұрақтары әдісі арқылы түзеге асады. Оқушылар, дастандағы автордың көзқарасы, ойы, нақты көрінетін шумақтарды тауып оқып, жұбымен талдайды. Талдап болғаннан кейін, шумақтар бойынша сұрақтар құрастырады. Құрастырып сұрақтарын екінші жұпқа береді. Екінші жұп сұрақтарға жауап бере отырып, дастандағы негізгі идеяны анықтайды. Жауаптарын сұрақ құрастырған бірінші жұпқа көрсетеді. Бірінші жұп, екінші жұптың жауаптарын өз жауаптарымен толықтырады да, екі жұп бірігіп топ құрайды. Топ мүшелері шығарма идеясы мен пафосы бойынша құрастырған сұрақтары мен жауаптарын постерге түсіріп, келесі топқа береді. Талдау аяқталған соң, мұғалім сабақтың тақырыбы мен мақсатын сынып оқушыларымен бірлесе отырып анықтайды. Сабақ барысында мақсатты нәтижеге жету үшін тапсырмалар бойынша бағалау критерийін жасайды. Бағалау критерийі – әдеби шығарманың идеясы мен пафосын ұлттық мүдде тұрғысынан түсіндіре алады. Дескриптор – бірінші – шығарманың идеясы мен пафосын анықтайды. Екінші – ұлттық мүддемен байланыстырады. Үшінші, дастан идеясы негізінде сценарий жазады. Төртінші, заман сипатын бағалайды. Бірінші тапсырма. Кубизм тәсілі арқылы орындалады. Бірінші оқушы. Білу, оқиға алдындағы жағдай қалай берілген. Екінші оқушы, түсіну. Дастанның идеясы не? Қолдану, шығармадағы оқиға желісінің дамуын ой картасына түсіріңдер. Анализ, еңлік пен кебек арасындағы диалогқа талдау жасаңдар. Синтез, еңлік пен кебектің аяусыз жазалануының себебін дәлелде. Бағалау, дастанда заман сипаты қалай көрініс тапқан. Екінші тапсырма. Тоқта Хатшы Мырза тәсілі арқылы жүзеге асады. Сынып оқушылары алдыңғы тапсырмада бөлінген топтармен отырады. Топтағы екі оқушы дастан бойынша оқиғалы сценарий құрастырып жазады. Белгіленген уақытта топтағы қалған екі оқушыны Тоқта Хатшы Мырза әдісі бойынша өз жұмыстарымен таныстырады. Сценарий нұсқасы мен топ мүшелері толық танысып болғаннан кейін жазғандарын келесі топқа көрсетеді. Барлық топтар жұмыстарымен өзара алмасып, ең жақсы сценарийді таңдап алады. Таңдап алынған сценарийді рөлге еніп көрсетеді. Үшінші тапсырма. Сіздің білігіңіз келетін сұрақтар әдісі арқылы орындалады. Интерактивті тақтадан дастанның эпизодтық үзіндісі көрсетіледі. Сынып оқушылары эпизодтарды өз қалаулары бойынша таңдап алады. Сол таңдаған эпизодтар арқылы топқа бірігеді. Бір топта 4 оқушы болуы керек. Бір оқушыны топ спикер етіп сайлайды. Оқушылар бірінші топ ішінде өздерінің жеке ойларын айтады. Екінші, жұп пен дастанның өздері таңдаған эпизодтары бойынша сұрақ құрастырады. Үшінші, топ пен ой бөлісіп, оқиға шешімін шығарады. Топ мүшелері оқиға шешімін шығарғаннан кейін, топ спикері сынып алдына шығып, жұмыстарының қорытындысын айтады. Бекіту, ұшқыр кілем тәсілі.
Оқушылар жұп пен дастан үзінділеріндегі жер атаулары бойынша еңлік пен кебектің жүрген жерлеріне болжау картасын сызады. Бірінші жұп өз жұмысын екінші жұпқа көрсетеді. Екі жұмыстан бір жұмысты таңдап алады. Сызған карталарын сынық құбыраларына апарып іледі. Оқушы жұмыстары бағалау критерийлері арқылы сыныпта бағаланады. Бағалау критерийі топ мүшелерінің алдына алдын ала үлестірме қағазға жазылып таратылады. Салыстыру 5-ші тапсырма галерея әдісі арқылы жүзеге асады. Топтар бұл әдіс бойынша бір-бірінің жұмысымен танысып, жұмыстарын салыстырады. Өте жақсы жұмысқа жасыл, жақсы жұмысқа сары, толықтыруды қажет ететін жұмысқа қызыл стикер жапсырылады. Бағалау 6-ші тапсырма маған үш нәрсені айт әдісі арқылы жүзеге асады. Оқушылар алдыңғы тапсырма бойынша бөлінген үлкен топтан шағын топқа бөлінеді. Бір топта үш адам болады. Топ мүшелері маған үш нәрсені айт әдісі бойынша еңлік кебек ғашықтық трагедия ма? Ру адамдары неліктен екі жасты өлімге бұйырды? Кебексіз қанатымды қалай жаям тақырыптарын шығарма идеясымен пафосындағы ұлттық мүдде тұрғысымен байланыстырып шағын топта талқылайды. Топ мүшелері бірінші оқиға желісі бойынша тақырыптарды жұппен, екінші ойлары мен пікірлерін топ ішінде талдайды. Топта үш тақырыпты біріктіріп, тұтас оқиғалы әңгіме құрастырады да, әңгімелерін келесі топқа оқуға ұсынады. Бағалау маған төрт нәрсені айт әдісі бойынша орындалады. Топ мүшелері тапсырмаларды біз бүгін білдік, біз жақсы меңгердік, топ жақсы меңгерді, біз 50 минут бұрын білмегенімізді білдік деген кері байланыс парағы арқылы бағалайды. Кері байланыс сенің сұрақтарын кестесін толтыру арқылы орындалады. Бірінші бағанда сенің сұрақтарың. Екінші бағанда сенің есіне бүгінгі күнді түсіретін ойлар. Үшінші бағанда сенің бүгін білгенің. Оқушылар кері байланыс парағын толтырып, мұғалімге тапсырады. Назарларыңызға үлкен рахмет.